Ескерткіштер мен тарихи орындарды қорғау күнін 1983 жылы ЮНЕСКО жанындағы халықаралық ассамблеялар кеңесі бекіткен. Содан бері Алматыда жыл сайын өз деңгейінде аталып келеді. Ал биылғы мереке тіптен ерекше ұйымдастырылған. 2600 жылдан астам тарихы бар Боралдай сақ қорғанына журналистерге арналған экскурсия өтті. Қазіргі таңда Алматы қаласындағы 8 ауданда да ескерткіштерге тазалық пен қайта қалпына келтіру жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Бүгін ерікті жастардан құралған топ қорғанға жас көшеттер егіп, айналаны жасыл желекке толтырды. Болашақта мұнда су құбырын тарту мәселесі қарастырылуда. Содан кейін жуық арада айнала жасыл желекке толы археологиялық саябаққа айналады деген үміт бар. Бүгінгі өткізген Боралдай сақ қорғандар археология саябағында осы іс-шараның куәгері болып отырмыз. Осы іс-шара аясында Боралдай сақ қорғандарына көшет ектік, оған жастарды тарттық осы көшетті егу. Негізгі мақсатымыз жастарды, жалпы осы қала қонақтарын, қаланың тұрғындарын насихаттау. Былтыр Боралдай қорығы аумағында 200 гектарға терең сканерлау жұмыстары жүргізілді. Ғалымдар 6 метрге дейінгі тереңдікте не жатқанын білгісі келген екен. Әзірге жұмыс нәтижесіз. Аймақтан құнды жәдігерлер өкінішке орай табылмапты. Еседе ескерткіш аумағы ат шаптырым жер. Ұзындығы 3 шақырым болса, ал ені 800 метрге дейінгі аумақты алып жатыр. Археологиялық аумақта 47 сақ қорғаны мен 200-ден астам үйсін қорғандар орналасқан. Қорғандардың биіктігі 14 метрге жетеді. Сақ обалары әсіресе Жетісу аймақ ерекше белгілері дейді тарихшылар. Сақ қорғандарын сақтап, қорғау үшін біздің мұражай мамандары барынша күш салып жатыр. Дәл қазіргі кейпін болашақ ұрпаққа сақтап қалу үшін тер төгу керек. Бұл аймақты туристік орталық айналдырамыз деген ақпарат естідім. Ол деген мұнда ғимараттар салынады дегенді меңзейді деп ойламаймын. Мұнда көп көшеттер отырғызып, төңірегін баққа айналдыру керек. Сонда тұрғындар тарихты танып қана қоймай, демалады. Мамандар мәдени мұрамызды қастерлеп, ұлттық құндылықтарымызды дәріптеу бір күнмен шектелмейді деп отыр. Оны күн сайын қорғау әрбір азаматтың парызы. Айта кетейік, елімізде 25 мыңнан астам тарихи мәдени ескерткіш бар. Жадыра Омаржан, Валерий Таубалдиев, Алматы телеарнасы.